Астанадағы достық үйінде жүздеген адам алғыс айту күнін тойлауға жиналды. Мереке аясында бірнеше қайырымдылық шарасы өткізілді. Оның бірі аз қамтылған отбасыларды қолдауға бағытталса, енді бірі Қарағанды облысында өрттен баспанасыз қалған жанұяға көмектесу үшін ұйымдастырылды. Яғни қайырымдылық акциясынан жиналған қаржының бәрі өртке оранған 8 үйдің қайта салынуына жұмсалмақ. Іс-шараның өтуіне Қазақстан Халықтар Ассамблеясы өкілдері атсалысты. Игі іспен айналысқандардың қатарында асыл адам қоры да бар. Ал қажетті қаражатты жинау үшін еліміздегі әр түрлі этнос өкілдері жәрмеңке өткізіп, ұтыс ойнатты. Әр ұлттан, әр діннен қосылған жақсы адамдар басын қосып, жақсы істерге қарай жұмылдыру. Басты мақсат осы. Алдағы уақытта жыл сайын 1 наурыз күні екі бөлмелі пәтер автокөліктің кілтін осындай жақсы адамдардың арасында беру біздің басты мақсатымыз болып белгіленген.